Ал Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Алла сөзінің жазылуын нақтылады. Өйткені ел ішінде қазақ тілінің үндестік заңына қайшы Аллах деп сөйлеп, Аллах деп жазу белең алып кеткен. Осыған орай биылғы жылды дін және дәстүр жылы деп атаған діни басқарма жандағы арнайы ғұламалар кеңесі Алла деп айтып, Алла деп жазу керектігін деп пәтуа шығарды. Бұған қоса әр түрлі басылымдарда Хақ Тағала, Құдай Тағала, Алла Тағала деген сөздерде әр түрлі жазылып келген. Алайда Алла есімдеріне қосарлана жазылатын Тағала сөзі бірнеше бірде кіші әріппен жазылса, енді бірде бас әріппен берілетін. Бұдан былай Тағала сөзі міндетті түрде бас әріппен жазылатын болады деп есептелінеді. Бұл сөздер қоғам ішіндегі ұзақ жылғы принципті дауға нүкте қою үшін нақтыланып отыр.